Бұл видеода 7 сынып алгебра пәні бойынша 4-ші тоқсандағы тжб талдауына мысал қарастырамыз. Бірінші нұсқасында. Бірінші есепте айнымалының қандай мәлімдерінде осы бөлшектің алгебралық бөлшектің мағынасы болады дейді. Яғни қандай жағдайда мағынасы болады, қандай жағдайда мағынасы болмайды. Мағынасы болмайтын жағдай, егер бөлшектің бөлімі 0-ге тең болса, мағынасы болмайды. Яғни қандай жағдайда мағынасы болады десе, біз x квадрат минус 49 0-ге тең болмау керек деп қарастырамыз. Бірінші есеп. Содан қысқаша көбейту формуласы бойынша жіктейтін болсақ, ол x азайтылған 7, x қосылған 7 болып жіктеледі. Және де әрбір көбейткішті 0-ге тең емес деп қарайтын болсақ, x минус 7 тең емес 0-ге, және бұдан x тең емес 7 екен табылады. Және x плюс 7-ні тең емес 0-ге деп қарастырамыз да. Бұдан x тең емес минус 7 деп шығады. Енді жауабы сонда минус 7 мен 7 бола алмайды деген сөз. Яғни оның жазылуы бізде минус шексіздіктен минус 7-ге дейін осы аралықта мағынасы болады. Минус 7 жауапқа кіре алмайды деген сөз. Және де минус 7 мен 7-ге дейінгі жауаптар кіреді. Және 7-ден плюс шексіздікке дейінгі бөлшектің қандай да бір сан қойсақ, бөлшектің мағынасы болады. Тек қана минус 7 мен 7-ні қойсақ қана бұл бөлшектің мағынасы табылмайды екен. Жауабын осылай жазамыз. Әрі қарай бөлшекті қысқартыңыз дейді. Екінші есеп. Мынандай бөлшек беріліп тұр. 45y квадраттан 15y куб. Бұл жерде бірден қысқартулар орындаймыз. 15 пен 45-те 5-ке бірден 15-ке қысқарады. Мұнда 1 болады, мұнда 3 болады. Y квадрат кіші дәрежесі түгел кетіп қалады, мұндағы 3 деген дәрежені сызып тастаймыз. Сонда бізде алымында y қалады екен, бөлімінде 3 қалады. Сонда 3-тен y деген бөлшек шығады. Әрі қарай үшінші есепті қарайық. Өрнекті ықшамдап a тен 5-ке, b тен минус 2 мәндерінде өрнектің мәнін есептеңіз дейді. Бірінші беріліп тұрған бөлшекті өрнекті, яғни ықшамдап аламыз. 9a квадрат минус 42ab қосылған 49b квадрат бөлімінде 3a минус 7b. Бізде бұл өрнектің алымы бізде қысқаша көбейту формуласына келіп тұр. Яғни 3a минус 7b-ның квадратына келіп тұр. Бөлімі 3a минус 7b болып қала береді. Осы жерден бірден қысқартулар орындаймыз. Сонда бізде 3a минус 7b деп шығып тұр екен. Енді a-ның мәні бізде 5-ке тең деп беріліп тұр. 3-ті көбейтеміз, яғни 5-ке. Азайтылған 7-ні көбейтеміз минус 2-ке. Сонда 15 қосылған 14, яғни 29 шығады екен. Әрі қарай, төртінші есепте бөлшектерді қосу және азайту амалын орындаңыз дейді. Қосу болса 4x тен 1 қосылған 2y-тен 1 ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөліміміз мұнда 1 болады, мұнда 1 емес екен ғой, кешіріңіздер. Мұнда y болады, ал мұнда 2x болады. Сонда бізде бөлімінде ортақ бөлімі 4xy, ал мұнда y қосылған 2x болады. Әрі қарай ешқандай амалдар орындалмайды. Бұл 4-тің асы. Енді 4-тің b-сын қарастырайық. Тағы да мынандай бөлшек беріліп тұр. 9m квадрат минус 4n квадраттан 3m азайтылған 3m қосылған 2n-нан n деп. Енді ортақ бөлімге келтіретін болсақ, бірінші бөлшектің бөлімі болады. Мұнда деген толықтауыш көбейткіші 3m минус 2n болады. Сонда бөлімін, ортақ бөлімін жазып қоямыз. 9m квадрат минус 4n квадрат. Алымдарын жазатын болсақ, 3m азайтылған 3mn қосылған 2n квадрат. Әрі қарай 5-ші есеп. 5-ші есепте көбейтуді орындау қажет. А нұсқасын қарайық. Минус 8n-нің 6 дәрежесінен 15m-нің 4 дәрежесін көбейтеміз. 25m кубтан 16n-нің 5 дәрежесін. Бұл жерде ыңғайлы болу үшін бір алымға, бөлшекті бір алымға көбейтіп жазып, және бір бөлімге көбейтіп жазып алуға болады. n-нің 5 дәрежесі бөлімінде 8n 6 дәрежесі көбейтілген 25m куб. Енді қысқартуларды орындаймыз. 8 пен 16 қысқарады, мұнда 2 болады. 25 пен 15 екеуі де 5-ке қысқарады, мұнда 3, мұнда 5 болады. Мұнда m кубтың өзі кетеді, мұнда дәреже қысқарып кетеді.
n-нің 5 дәрежесі түгел кетеді де, мында n-нің 6 дәрежесін, тек 6 дәрежесін сызып тастаймыз. Сол кезде бізде не шығады? Бізде бөлімінде 5n қалады екен, алымында 3, анда 2, 6 m қалады. Минусы бар екен, бөлшектің алдында минусы бар. Әрі қарай b-сын қарайық. X квадрат қосылған 4x бөлінген x квадрат минус 4 бөлу x минус 2-ден 3x плюс 12. Бірден ортақ көбейткіштерін көріп тұрсақ, жақшаның сыртына шығаруға тырысамыз. Қысқаша көбейту формуласын қолданамыз. Мына жерде алымында x-ті жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Сонда бізде x плюс 4 қалады. Себебі екі мүшеде де x ортақ, соны ортақ көбейткіш ретінде шығарып жібереміз. Ал бөлімін x минус 2 көбейтілген x плюс 2 деп жазып аламыз. Бірден алымына бөліміне көбейтіп жіберейікші. Бөлуді біз көбейтуге айналдырғанда, мына x минус 2 алымына ауысады, ана 3x плюс 12 бөліміне кетеді. Және бұл жерде ортақ көбейткіші 3 болады. 3-ті жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Сонда жақшаның ішінде x плюс 4 болады. Сонда x плюс 4 мен x плюс 4 қысқарады. x минус 2 мен x минус 2 қысқарады. Сонда бізде қалатыны 3 бөлімінде x плюс 2-ден алымында тек қана x қалады екен. Осы түрде қалады. 6-шы есепті қарайық. 6-шы есепте өрнекті ықшамдаңыз дейді. Осы жерге 6-шы есепті жалғастыра берейін. Тең болады деп бірден мына бірінші бөлшекте x квадрат бөлімі дым өзгеріссіз қала береді. Себебі ол ешқандай қысқаша көбейту формуласына келмейді. Алымын деген x ортақ көбейткіш ретінде жақшаның сыртына шығарып жіберсек, жақшаның ішінде x минус 1 қалады. Бөлуді көбейтуге айналдырып жіберейік. Сосын мына x квадрат минус 1 деп алымында тұрғанды, мына жерде бөліміне x минус 1 көбейтілген x плюс 1 деп жазып алайық. Содан соң ана алымына x куб минус a куб болды, сол алымына келеді. Оған бірден формула қолданайық. Ол дегеніміз x минус a-ны көбейтеміз. X квадрат плюс ax плюс a квадрат болады. Бұны біз бірінші амал деп қарастырайықшы. Бірінші амал деп қарастыратын болсақ, енді осы жерден қысқартулар орындалатын көрініп тұр. X минус 1 мен x минус 1 қысқарады. Мына толымсыз квадратымыз сәйкесінше x квадрат плюс ax плюс a квадратпен қысқарады. Сонда бізде не қалады? Бөлімде x плюс 1-ден, яғни x көбейтілген x минус a шығады. Енді екінші амалды қарайтын болсақ, екінші амал тағы да бөлу амалы. Бізде бірінші амал, екінші амал, үшінші амал. Бірден қысқаша көбейту формуласын қойып есептеймін. Уақыт алмас үшін x плюс a көбейтілген x квадрат минус ax плюс a квадрат болады. Бөлімінде x минус 1 көбейтілген x плюс 1 көбейтілген болады да, мына келесі бөлшектің алымы мен бөлімін бірден орнына ауыстырып жазамыз. Сосын ортақ көбейткішті бірден жақшаның сыртына шығарып жазатын болсақ, x минус 1 болады. A деген ортақ екеуіне де. Сондықтан a-ны жақшаның сыртына шығарып жібердім. Бөлімінде x квадрат минус ax плюс a квадрат дегеніміз сол күйінде қалады да, бірден қысқартуларды орындай беруге болады. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай осылар қысқарады. Сонда бізде алымында a көбейтілген x плюс a бөлімінде тек қана x плюс 1 қалады екен. Енді үшінші амалымыз бар. Үшінші амалда бірінші амал мен екінші амалды қосу керек. Бірінші амалымыз бізде x плюс 1-ден ашып жазайық. X квадрат минус ax. Соны біз қосамыз x плюс 1-ден ax плюс a квадратқа. Енді ортақ бөлімге келтіретін болсақ, екеуінің бөлімдері бірде ғой, тоқтауыш көбейткіштері бірге тең болады да. Бірден x плюс 1-ден деп бір алымға алып жазайық. X квадрат минус ax плюс ax плюс a квадрат деп. Бұл жердегі ax пен ax жойылып кетеді. Сонда алымында x квадрат плюс a квадрат бөлімінде x плюс 1 болып қалады. Яғни назарларыңызға рахмет. Осымен 7-ші сыныптың тәжірибе талдауы аяқталды.